Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Сіздермен Райхан. Бүгін сіздер көптен күткен қатпарлы қаттама нанның рецептімен бөлісемін. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Ал олай болса бастайық. Бисмилля. Бізге бірінші 1 литрдай жылы су қажет болады. Суымды құйып алдым. Мына жерде менің суым кішкене салқын болып қалған сияқты 1-2 тамшы ыстық суды қосып жібердім. Одан кейін бізде 1 шай қасық тұз. Тұзымды салып, тұзымыз ерігенше жақсылап қолымның көмегімен араластырдым. Келесі бізде қант. 2 шай қасық қант қостым. Bir шай қасық ашытқы салып жақсылап араластырдым. Келесі ингредиентіміз бізде ұн. 400-500 граммдай илеуіштен өткен ұнды сеуіп, жақсылап қолыммен қамыр иледім. Қамырымызды жылы жерге бетін жауып 40 минутқа немесе 1 сағатқа қойып, әбден иін қандырып, ерінбей қайтадан қарап, иін қандырып илеп қойсаңыздар болады. Біздің қамырымыз көтерілгенше начинкасына 400-500 граммдай қолдың сары майын алып, бөлме температурасына ерітіп қойдым. Біздің қамырымыз көтерілді, ұнды жақсылап себесіздер. Қамырды 2 бөлікке бөліп, біріншісін осылай орап, бетін жауып қойып қоясыздар. Оған дейін біріншісін қолымыздың көмегімен басында жайып аламыз, кейін оқтаудың көмегімен қамырды жайып шығамыз. Жайған кезде оқтауымызға қамыр жабысып қалмас үшін ұнды көбірек сеуіп жаясыздар. Қамырымыз қатты, жұқа немесе қалың болмау керек. Бір тегіс қылып жайып шығамыз. Арасына ұн сеуіп отыруды ұмытып кетпеңіздер. Міне достар, біздің қамырымыз дайын болды. Енді салмамызды саламыз. Бөлме температурасында еріп тұрған қолдың өте дәмді сары майын осылай жақтым да қамырды ішіне қарай орадым. Дәл ораманнан жасаған секілді қамырды ішке қарай орайсыздар. Соңында орап болғаннан кейін осылай ішіне қарай қамырды бүктеген секілді қылып 3 бөлікке орайсыздар. Қамырдың көлемі үлкен, қатты немесе қатты кіші болмау керек. Міне бірінші нанымыз дайын болды. Енді екінші нанымызды дайындаймыз. Осылай қолымыздың көмегімен 3 бөлікке ораймыз да қойып қоямыз. Бір зуала қамырдан бізде 3 нан шығады, екінші бөлігінен 3 нан шығады. Сонда жалпы қосқанда 6 нан бізде шығу керек. Міне дайын болды. Бетін жауып қойып қоямын. Келесі екінші бөлігін дәл солай ұнды көбірек сеуіп, жақсылап қамырды жайып, ішіне начинкасын салып орап шығамын. Міне достар, нанымызды осылай 180 градуста қызып тұрған пешке саламыз. 15-20 минутта пісіп шығу керек. Пергамент қағазын төседім. Мына жерде менде асты май болып тұр. Ешқандай май жағып, ондай жасамайсыздар. Бірінші нанымды пісіріп шыққаннан кейін астында осындай нанның майы бөлінеді. Қатты қолымызбен жаймаймыз. Кішкене ғана жайып,
пешімізге салып пісіріп аламыз. Міне пешіме салдым. 15-20 минуттай күтеміз. Міне достар, нанымыз дайын болды. Өте ыстық, иісі деген өте керемет болып шықты. Нандарымыз дайын болды. 6 штук нан шықты. Өте керемет, жұп-жұмсақ, дәмі де ерекше. Сіздерге міне бөліп көрсетейін. Қатты майлы емес, қатты құрғақ емес, шашылып та кетпейді. Балаларыңыз сүйіп жейтін нанның бірі болады. Жасап көрсеңіздер болады. Ас болсын.